Қордайда қордаланған мәселелер бірте-бірте шешімін тауып келеді. Биыл ауданда ауқымды құрылыс жұмыстары қолға алынып, игілікті істер атқарылуда. Жылдар бойы бұқараны қажытқан жол, жарық және көгілдір отын тапшылығы енді туындамайтын болады. Көптеген нысандар бой көтеріп жатқанын да тілге тиек еткен жөн. Оның біршамасы қолданысқа беріліп те қойды. Толығырақ ауданға арнайы барып, ахуалын көріп қайтқан әріптесім Әсел Ишанбек айтады. Бүгінде Қордай ауданының ахуалы артып келеді. Шалғай жатқан елді мекендерге көгілдір отын тартылып, таза ауыз су қосылып жатыр. Мәселен, Степная ауылдық округіне қарасты Арал ауылында су қабылдағыш нысанның құрылысы жүргізілуде. Ағымдағы жылы басқа да елді мекендерге тіршілік нәрімен қамту үшін 2,7 миллиард теңге бөлініп, 6 жоба жүзеге асырылады. Тіпті Кенен ауылына су құбырын тарту жұмыстары аяқталуға жақын. Ал Қаракемер, Қордай және Отар ауылдарындағы жұмыстар 80%-ға, Өтеген және Арал елді мекендеріне 90%-ға аяқталады, дейді мамандар. Су құбырларын жүргізу жұмыстары толығымен аяқталған соң ауданда орталықтандырылған сумен қамтамасыз ету деңгейі 73-78%-ға дейін артады деп күтілуде. Нақты жұмыстарымыз біздің 20 километр труба тарттық. Олардың барлығы 252 үйге барып тұр. Проект жоба бойынша тағы да осы үйге қосымша кіргізіп береміз суды. Ауданда білім саласына да ерекше көңіл бөлінуде. Мәселен, Әлжанана ауылында Тұрар Рысқұлов атындағы нөмірі 23-ші орта мектептің күрделі жөндеу жұмыстары аяқталған. 1972 жылы қолданысқа берілген білім ұясының шатыры, едені жылыту жүйелері ауыстырылып, жылы дәретхана су және газбен қамтылған. Сондай-ақ 27 бейне бақылау камералары орнатылған. Одан бөлек Масаншыдағы мектеп құрылысына өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында 1,2 миллиард теңге қаржы қаралып отыр. Сыйымдылығы 600 орынды қамтитын білім ұясының құрылыс жұмыстары қарқын алып, қабырғалары көтеріліп, шатырын жабу қолға алынбақ. Қордайдағы ілкімді істер қатарында мемлекет басшысының тапсырмасымен іске асып жатқан газдандыру жұмыстары қарқын алған. Қарасу, Өтеген, Масаншы, Қаракемер, Сортөбе, Бұлар Батыр, Ауқатта, Қызылсай, Күнбатыс 1, Күнбатыс 2 ауылдарына 73,2 шақырым газ құбырын келтіретін құрылыс монтаждау жұмыстары бүгінде аяқталмақ. Жобаның сметалық құны 5,16 миллиард теңгені құрап отыр. Ал қазан айының 15 күні құрамына Өтеген ауылына кіретін Қарасу ауылдық округі көгілдір отынмен қамтылып үлгерді. Айта кету керек, ауданда 5 қабатты тұрғын үйлердің құрылысы аяқталуға таяу. Агроспецстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алған 60 пәтерлі қос үйдің бір кірпіштен, екіншісі газоблоктардан бой көтерген. Ал үй кезегінде 1524 адам тұрғанын ескере кеткен жөн. Баспана құрылысы таяуда аяқталады десек, біршама тұрғындар қоныс тойын тойлауға жақын, дейді. Бұл тұрғын үйлерді маусым айында басталды құрылысы. Осы желтоқсан айының 23-інде тапсыру жоспарлап отырмыз. Бұл үйлер ДКЗ бағдарламасы бойынша салынды. Бүгінгі таңда 250-ден астам адам жұмыс жасауда осы. Құрылыс жұмыстарын аяқтаудамыз. Ішкерлеу жұмыстары толық бітіп алды. Шатырын жауып отырмыз. Көптеген этнос өкілдері мекен еткен Қордайда қазір төл тілді меңгеру ісі басты назарда. Мәселен, Сортөбе ауылында бүлдіршін балабақшасында қазақ тілін оқыту курстары жандана түсті. Ал тілдерді оқыту орталығы ашылғалы бері мемлекеттік тілді меңгергісі келетіндердің қатары артқан. Онда 40-қа жуық педагог жұмыс істейді. Ал аулақ сақалдары жастарды ауызбіршілікке шақыратын үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп, арнайы жиындарды жиі өткізуді қолға алған. Білесіздер, облыс әкімінің бастамасыменен бейбітшілік келісім жобасы жүзеге асырылып жатыр. Соның аясында үлкен жұмыстар атқарылды. Біздің осы қалқоз аймағының өзіндегі сол негізгі оқиғаға қатысты 5 елді мекенде де бізде өзімізде келісім қоғамдық кеңесі құрылған болатын. Оған сол 5 ауылдық округтің сол белсенді азаматтары, ақсақалдары жұмылдырылған болатын. Олар өздерінің сол қазір 8 отырысын жасады. Отырыста осы әртүрлі ұлтаралық қатынасты нығайтуға байланысты іс-шаралар жасады. Аудан әкімі бұл Қордайда қолға алынған игі істердің тек бір сыпырасы екендігін тілге тиек етті. Алдағы уақытта жобалар жоспар бойынша жүзеге асырылып, тұрғындардың тұрмыстық әл-ауқаты арта бермек. Әсел Ишанбек, Асылбек Жолшыбек, Мейірбек Сауранбай, 77 News.